Талдықорғанда ардагерлер ұйымдарының республикалық семинар кеңесі өтті. Онда рухани жаңғыру бағытында ортақ мақсат міндеттерді жүзеге асыру, жергілікті атқарушы билік пен ардагерлердің және жастар ұйымдарының жұмысын жандандыру мәселелері жан-жақты талқыланды. Біз үкіметке ел экономикасын дамытып, халықтың әл-ауқатын жақсартуға арналған бағдарламалар мен инновациялық жобаларды көбейту туралы ұсыныс жасағалы отырмыз. Ол үшін арнайы жұмыс тобын құрып, әр өңірдегі ілкімді жобаларды жинақтап, үкіметке жолдаймыз және оның жүзеге асуын жіті қадағалаймыз, деді республикалық ардагерлер кеңесінің төрағасы, парламент мәжілісінің депутаты Бақыт Қожа Ізмұхамбетов. Мына еліміздің экономикасына, халықтың әл-ауқатына ықпал жасайтын жобаларды көбейтуді ұсынғалы отырмыз. Жалпы мынау ардагерлер ұйымы елімізге, халқымызға жастар тәрбиесіне қандай ықпал жасаса, ардагерлер ұйымына да атқарушы органдар өңірлерде үлкен көмек жасап отыр. Кеше бірнеше жастар мен кездесіп, жастар орталықтарында болған кезімізде жастар менен ардагерлер ұйымының қандай қарым-қатынаста екендігін көріп риза болдық.